Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қысқыға қияр жабудың өз әдісімен бөлісетін боламын. Сондықтан видеоның соңына дейін қарап, комментарийге өз әдісіңізбен бөлісе кетіңіз. Ең алдымен қиярларды 5-6 сағатқа салқын суға салып қоямын. Қажетті заттардың барлығын дайындап аламын. Барлық ингредиенттер видеоның төменгі жағында жазылған. 5-6 сағат уақыт өткен соң, қиярдың суын ауыстырып, таза шүберекпен немесе губкамен қиярларды жақсылап жуып тазалап аламын. Содан соң екі жақ шетін кесіп алып тастаймын. Енді стерилденген 2 литрлік банкаға 1 хреннің жапырағын, 1 укроп саламын. 3 зубчик чеснок саламын. Шамамен 7-8 дана черный горошек саламын. 3 дана қарақаттың жапырағын саламын. Және 2 дана шиенің жапырағын саламын. Енді қиярды банкаға нығыздап салып шығамын. Қиярды төменгі жағына тігінен тізіп салып орналастырамын. Қиярды салып шықтым, енді 3 дана лавр жапырағын саламын. Ендігі кезекте қайнап тұрған ыстық су құйып толтырамын да қақпақпен жауып 20 минутқа қоямын. Шамамен 20 минут уақыт өткен соң жаңағы суды төгіп тастаймын. Енді банкаға үлкен қасықпен 2 қасық үймей қант саламын, 1 қасық толтырып үйіп тұз саламын. Екі таблетка аспирин саламын. Қайнап тұрған ыстық су құйып, қақпағын жауып, жапқыштың көмегімен банканы жабамын. Және де айта кететіні, мен алдын ала банкаларды стерилдеп, қақпақтарды 2-3 минут қайнатып аламын. Банканы үстелдің үстінде біраз қант пен тұзы араласып, жақсы еруі үшін домалатып аламын. Содан соң төңкеріп, суығанша жылылап орап тастаймын. Мінекей достар, қысқыға арналған қиярымыз дайын болды. Сіздерге видео ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарийге өз әдісіңізбен бөлісе кетіңіз.